сәлеметсіз бе? Мен Астана медицина университетінің 448 топ студенті Байсал Жансая. Сәлеметсіз бе? Мен сізге жүрек аускультациясын жасайтын боламын. Және де жүрек аускультациясының қызметтері, яғни жүректің тонының, ырғақтылығын, үнін анықтайды. Және сонымен қатар патологиялық шуларды анықтайды. Жүрек аускультациясын жасау, яғни ол бірнеше компоненттер дұрыс болу қажет болып табылады. Яғни бірінші комнатаның температурасы жылы болу қажет. Себебі науқасты белгілейтін шешіндіреміз. Және де екінші фонендоскоптың мембранасы спиртпен өңделген болу қажет және де жылы болу керек. Ал егер де салқын болатын болса, онда қолымызбен жылытып алуымыз қажет болып табылады. Сонымен қатар патологиялық шулар дұрыс естілу үшін комната тыныш болу қажет болып табылады. Жүректің аускультациясы тұрған қалыпта, отырған қалыпта және жатқан, яғни сол бүйірмен, оң бүйірмен жатқан қалыпта жасалына береді. Және де жүректің аускультациясын жасаған кезінде, науқас дем алып, дем шығарған кезінде тыныш тұрған қалыпта жасалынады. Жүректің аускультациясын жасау, яғни 5 нүктесі бойынша жасалады. Ол кезең-кезегімен жасалуы тиіс болып табылады. Ең бірінші, яғни біз митральді қақпақшаны тыңдаймыз. Ол бірінші жүрек шытыртқысын тауып алуымыз қажет болып табылады. Яғни қолымызды төске қойып, 90 градусқа бұрып, жүрек шытыртқысын тауып аламыз пальпациялау арқылы. Мына жерде фонендоскопты қойып, митральді қақпақшаны тыңдасақ болады. Ал егер бұлай таба алмайтын болса, яғни жүрек шытыртқысын бұлай таба алмайтын болсақ, онда бұғана орта сызығынан 5-ші қабырға аралыққа түссек болады. 5-ші қабырға аралыққа. Осы жерде біз фонендоскопты қойып түсінеміз. Дем алыңыз, дем шығарыңыз, деміңізді ұстап тұрыңыз. Яғни бұл кезінде бірінші тон науқасымызда анық, ал екінші тон әлсіз болып естіліп тұр. Яғни бірінші тон басымырақ болып табылады. Екінші біз қолқаны тыңдаймыз, яғни ол төс маңы сызығынан 2-ші қабырға аралықта. Төс маңын 2-ші қабырға аралықта тыңдаймыз. Дем алыңыз, дем шығарыңыз, деміңізді тоқтаңыз. Науқасымызда бірінші тон әлсіз, ал 2-ші тон анық естіледі. Яғни 2-ші тон басымырақ. Ал 3-ші біздің нүктеміз, яғни ол төс маңынан солға қарай 2-ші қабырға аралықта өкпе сабауын тыңдайтын боламыз. Мына жерде. Дем алыңыз, дем шығарыңыз, деміңізді ұстап тұрыңыз. Яғни бұл жерде де бірінші тон әлсіз, 2-ші тон басымырақ естіледі. Ал 3-ші біз семсер тәрізді өсіндінің ұшында, яғни 3 жармалы қақпақшаны естиміз. Дем алыңыз, дем шығарыңыз, деміңізді ұстап тұрыңыз. Бұл жерде бірінші тон анық, 2-ші тон әлсіз естіледі. Және де біз одан кейін 5-ші нүктеміз, яғни қолқаның қосымша нүктесі, яғни бұл кезінде Боткин Эрвин нүктесін тыңдаймыз, яғни ол төс маңы сызығынан 3-ші, 4-ші қабырға аралықта тыңдаймыз. Дем алыңыз, дем шығарыңыз, деміңізді ұстап тұрыңыз. Бұл жерде де 2-ші тон басым естіледі. Науқаста жүректің аускультациясы, яғни үні және де тоны, ырғақтылығы дұрыс болып табылады. Науқастың пульсын тексеру, яғни екі қолды қара жілік артериясынан ұстаймыз. Науқаста пульс синхронды жібереміз. Яғни асинхронды қашан болады? Ол жүрекшенің, яғни сол жақ жүрекшенің гипертрофиясы, дилатациясы кезінде қысым қара жілік артериясына дұрыс бармайды да, сол себептен асинхронды болады, яғни екі жағы бірдей болмайды. Бір қолды ұстап, яғни қара жілік артериясын ұстаймыз, яғни науқаста пульсы ырғақты екен. Және де біз одан кейін 3-ші толуын тексереміз, ол толуын 4 саусақты қоямыз, екі жағынан қатты қысамыз, ортасымен пальпациялаймыз. Толуы орташа. Және де 4-ші біздің бұны тексерген кезінде
4 саусағымызды қоямыз, қатты қысып, жай жібереміз. Яғни кернеулігі орташа болып табылады. Және де сонымен қатар науқаста пульсті 1 минутта есептейміз, яғни 1 минут ұстап тұрамыз. Науқаста пульс 70 рет соғып тұр. Егер 60-тан аз болатын болса, брадикардия болады, ал 90-нан жоғары болатын болса, онда тахикардия болады.